Бүгіндері Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде 3000-нан астам жас білім алады. Сондықтан олардың бірлікте өмір сүріп, білім алуы және білікті маманы иесі атануы маңызды. Ұлтаралық келісімді нығайтуда жастардың рөлі қандай? Бұл мәселені бүгін облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының өкілдері студенттермен өткен кездесуде талқылады. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіне биыл 1500-нан астам студент оқуға түскен. Еліміздің әр өңірінен келген қазақ, орыс, татар, өзбек, корей, украин және өзге ұлт өкілдері бір шаңырақ астында білім алып, татудатты өмір кешуде. Аталмыш оқу орнының бірінші курс студенті атанғандардың бірі Гаухар Шералиева. Теріскейге еліміздің оңтүстігінен келген болашақ маман иесі жан-жақтан жиылған жастармен танысып, қажет жағдайда бір-бірімізге қол ұшын береміз дейді. Қазір Қытайдан екі оқушы бар. Біздің өзіміздің тобымызда әрине олармен оқыған өте қызықты. Себебі олардан біз қытай тілін үйренуге тырысамыз. Олар бізге үйретуге тырысады. Сондай-ақ біз оларға қазақ тілі. Және де Қытайдан келген оқушылар бізде орыс тілін жетік меңгермеген. Сондықтан біз оларға орыс тілін үйретуге тырысамыз. Өзіміздің білгенімізше. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде елімізде алғашқылардың бірі болып Қазақстан халқы ассамблеясының кафедрасы құрылды. Оның жұмыс істеп жатқанына 2 жыл болды. Аталмыш құрылымның жастары арасында ұлтаралық татулық пен сыйластықтың маңызын түсіндіруде рөлі ерекше. Жастар ол біздің келешегіміз. Сол жастармен біз жиі осындай кездесулер өткізуіміз керек. Бүгін жастар өте белсенді. Осы жұмыстарға, осы қоғамда болып жатқан жұмыстарға олар өте белсенді қатысып жатыр олар. Айта кету керек, бүгіндері жоғарғы оқу орнында 3000-нан астам студент білім алуда. Мағжан Ахмазин, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.